Алғыс, миллион алғыс аналарға. Аты да, өзі де ұлы тұрар алда. Отанмен, туған жермен теңесесің, нәр алған аналардан даналарда. Спасибо говорить полезно, если искренне и честно. Благодарен солнышку за свет и вращение планет. Бірлігі мен ынтымағы халықтың, көгімізде жарқырайды жарық күн. Ырыс, дәулет, бақыт үшін халықтың, жайнай берсін, жайнай берсін жарық күн. Жылап сәлем беремін көршілерді көргенде, ізетті деп білемін үйге қонақ келгенде. Әдепсіз деп сөкпесін, анама айтып өкпесін. Кісіні қамқорлыққа ал, кішіні сақта, көше тәртібін бағдаршамға ал тілін. Казахстан, ты родина моя, на степные бескрайние просторы. Душой и сердцем я люблю, люблю твои степные горы. Қысқы құшағы мен иығы үшін, әжеге ыстық алақаны үшін, суға тіршілік көзі бар болғаны үшін, жерге махаббат мен бар болғаны үшін, отқа жылулығы үшін рахмет. Мы все одно целое, люди планеты, любовью и миром солнце согреты. За жизнь спасибо, за воздух и воду, мы благодарны за нашу свободу.